Алматыда қазақтың арқалы ақыны Шыңғыс Таудың тумасы Тыныштықбек Әбдікәкімұлының шығармашылық кеші өтті. Қазақ поэзиясына өзіндік түрен салып, ерекше құбылыс болып келген ақынның өлеңдері сахнада арнайы композициялармен орындалды. Ақынның әр жылдары жазған өлеңдерін аға буын өкілдері, құрбы-құрдас замандастары және ізін басқан іні бауырлары мәнерлеп оқыды. Ал Отырар саз оркестрінің өнерпаздары шайырдың сөзіне жазылған әндерден шашу шашты. Жалпы Тыныштықбек ағаның поэзиясында бір үлкен ауыр салмақ, күрделілік басым болғандықтан жай қарапайым халық бір екі-үш тыңдағаннан кейін барып түсінбесе бірден оңына қоймайды. Өйткені бұл кісінің тереңдігі, бұл кісінің жалпы поэзиядағы жаңашылдығы ол жөнінде көп жазылды.